бүгін елімізде атом электр станциясын салу мәселесіне қатысты референдум аясында тура 400 күнге созылған ақпараттық түсіндіру жұмысы аяқталады бұл туралы мемлекеттік кеңесші ерлан қарин айтты ол осы науқан байсалды түрде өзара түсіністік жағдайында өткенін жеткізді аманат партиясының бастамасымен 6 саяси партия және 20-дан астам қоғамдық бірлестік атом электр станциясын салуды қолдау жөніндегі халықтық штаб құрды штаб мүшелері барлық өңірдің тұрғындарымен кездесу өткізіп азаматтар атом энергетикасын дамытуға қатысты байыпты тоқтамға келуіне мүмкіндік берді қазақстанның саяси тарихындағы ең ұзақ науқан деуге толық негіз бар неге 400 жүз күн себебі мемлекет басшысы референдум өткізу туралы идеясын былтыр яғни 2023 мың жиырма үшінші жылғы бірінші қыркүйекте кезекті жолдауында айтты дәл сол күні референдумға қатысты ауқымды жұмыс басталды деуге болады осы уақыт ішінде әр аймақта қоғамдық тыңдау ұйымдастырылды ақпарат кеңістігінде сарапшылар мен қоғам белсенділері жан жақты пікір алмасты